Ал барлықтарына жалынды сәлем, достар! Бүгінгі видео өте қызықты видео болады, яғни ол видео пранк. Анама пранк жасаймын. Алдыңғы видеода анам маған өте қатты пранк жасады, мен алданып қалдым. Мен бүгінгі видеода ответін қайтаратын боламын. Достар, айтпақшы, видео басталмас бұрын лайк басып, каналға тіркеліп кетіңіздер. Және де менің оператор Мадина әпке болады, ол бәрін біледі, яғни. Иә, достар, мен бәрін білемін, короче. И, достар, в общем, видео басталмас бұрын, короче, қызық болайын деп тұр. Қасым прям трэш болып тұр ғой енді. Ал тамақтан, шайларыңызды әкеліңіздер. Иә, иә, прям жайғасып телевизордың алдына. Давайте, достар, бірге мамаға пранк жасаймыз. Ал видео басталмас бұрын бірінші лайк басып кетіңіздер, сосын колокольчикті басып, каналға тіркеліп кетіңіздер. Иә, достар, давайте. Ал, достар, короче, мен бастадым влогты. Давайте, кеттік мамаға. Шаршайды. Бәрі толып кетті. Ана жаққа қойып қойшы. Ыдыс жуатсыздар ма, мама? Иә, ана жерде толып кетті ыдыстар. Ана жерге бәрін жинастырып, кішкене уборка жасап жатырмын майда шүйде. Бәрін жинамасам болмайды. Сен не видео түсіріп? Влог для канала, достар. О, сәлем, достар. Привет. Мамасы пысық болып жатыр. Иә, бізде Амина да пысық, мамасы көмектесіп жүреді. Иә. А Мадина бізде оператор. Мен бүкіл мамай түсіргеннен вообще жалықпаймын, достар. Иә. Күшті, күшті қылып үй жинап қоямыз қазір. Иә. Қазір мынаны апара салайын. Ана жерге не қоя сал. Мынаны қараңыздаршы, достар, мынаның үстінің бәрі қандай болып кеткен, ё-моё. Енді жаңа шоколад жеп жатыр ғой. Шоколад жеген, қараңыз, үстін бүкіл, мына жап жаңа киімін бүлдіріп уже. Біздің кенжеміз ғой енді, бүлдірбек өзі. Салат не қылса. Міне, міне, достар, ой, міне, достар, рахат. Күндіз не алады па? Күндіз әдемі влог болады, күндіз негізі ше. Күндіз әдемі влог болады дейсіз ба? Күндіз сабақта болдық, содан кейін барып шаршап қалдым ғой. Солай. Так, не түсірсем болады екен? Әкең қаяқта? Ей, әкелерің не алған жоқ па екен? Жаңа нан алып келді. Білмеймін. Ей. Ей, Кім, мама? Тағылып жатқан. Кім? Өлә, кім, мама? Бергенші. Ашсайшы енді, құрсын. Әке ма? Әке жұмыста еді ғой. Әке бұндай уақытта шықпайтын еді ғой, по идее. Ойбай, мама. Не болды? Мына жақта су берші маған, бір бәле, бір бәле деп тұр ғой. Құрсын, қане, кім? Көрші ма? Аш. Ұят болды. Ой, мама, түрі қорқынышты ананың. Әке, су, су бере салайық оны, неме ол? Мама, түрі қорқынышты деймін. Абайлаңызшы, мама, ту. Мына. Мынау кім? Ей, мынау кім? Ей, Мама, ей, мына ал шайын, ана бак, стаканды ал. Мама, мама, мына кіріп барады. Ей, мынау кім? Жатып қаламыз. Ей, Амина, мына балдар шошып қалады анау. Ей, ей, мынау қайсысы? Ей, тоқта, тоқта. Мама, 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 абайлаңыз. Мына көрші емес па, мына төбеде тұратын? Жоқ, мама, ол емес. Ей, сіз кімсіз? Ей, сен кімсің? Әкеңіз звондайық та, құрсын. Мен қорқамын да, мына балдар жүр, қазір шошып қалады ғой. Мама, айттым ғой сізге, су бермей ақ қояйыншы деп. Ей, сіз далаға шықсаңызшы. Бұл бала шаға, бұл сіз кімсіз, көршісіз ба? Алдан қалды. Анам өте сеніп Шошып қалдым ғой мен. Иә, достар, анам сеніп қалды. Масқара, масқара ғой мынау. Шошып қалдым. Достар, удачно болды. Иә, біз негізі Шошып қалыңдар. Біз негізі, достар, білеміз, иә, бағана айтып кеткендей. Не, мынау бетіне не киіп алсың? Мен шошып кеттім мына. Жестко болды, достар. Ұқсап тұрған жоқ қой сені. Алдан қалды, достар. Ана маған пранк жасаймын деді. Иә, достар, ответ қайтардым мамама. Иә, достар. Еще түнде ма, достар? Еще қолды қарасаңшы, біз кәдімгі специально. Әпкенің үйінде тұрған куртка ғой деймін, алып кетіп қаласың ғой. Қараңдар, достар, мына куртка біздің үйде жоқ, мен танып қоятын едім ғой мына куртканы. Қарасаңшы, достар, перчатки бәрі. Бәріне дайындалыпты. Түрі қарасаңшы. Жоқ, мен ең болмағанда мен уже, хорошо, что сен жайлы тыныш отырдың, әйтпесе мен қазір таяқпен келетін едім, масқара. Осы пранк Шошып кеттіңіздер. Главное, пранк өтті ғой, иә, мама? Удался, да? Сол ғой. Масқара. Ал, достар, пранк ұнаса, осы видеоға лайк басып, колокольчикті басып және Масқара. подписаться етуді ұмытпаңыздар, достар. Ол енді пранк жасамаңдаршы, қорқамын, маған пранк. Пранк жақсы достар. Иә, достар, болды, лайк басып кетіңіздер, достар. Каналға тіркеліп, осындай пранктар тағы күтетін Осындай болсаңыздар. пранктар күткілеріңіз келсек, каналға барынша лайк басып, тіркеліңіздер, достар. Коммент. Иә, все, давайте, достар. Вам желаю удачи, короче, достар. Давайте. Достар, масқара. Давайте. Давайте.